Bismillah. Bismillah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Barық мақтай omадақ күллі әлемдердің Раббысы, біз жоқтан бар етіп жатқан Мукауин Алла, Фатир Алла, барлық нәрсені еститін Сәмиғул Басир Алла, әрбір адамның ниетін, пейілін білуші, жасырып қойған нәрсені білетін Ләтиф Алла, бәріне ризық беруші, Ар-Разақ Алла, шипа беруші, Шафи Алла, шапағат беруші, Шафиғ Алла. Қалаған құлының мәртебесін бұл дүниеде де, ақыретте де көтеретін Рафиғ Алла, Мубашир Алла, қалаған құлын Алла Субхан Тағала тура жолға салатын Хади Алла, пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға Алланың салауаты, егілігі болсын. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Қадірмен жамағат, бүгінгі біз сіздердің, мен қателеспесем, бір 9-шы сабақта отырмыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өмір баянында пайғамбарымызға пайғамбарлық білдіріліп, алғашқы мұсылмандардың кім болған туралы айтқан едік. Әйелдерден Хадиша анамыз, еркектерден Абу Бақыр, жас балалардан Али, құлдардан Зайд ибн Хариса. Және енді Абу Бақыр радиаллаху анху, Зайд ибн Хариса өзімен қосы Умма Айманды да әйелінде исламға келді. Умма Айман. Бұл жердегі умму деген сөздерді біліп қойыңыздар. Неге умму деп айтады? Арабтарда тұңғыш баланың атымен умму деп айтады. Айманның шешесі деген сөз ғой. Умму Айман дегенше. Сосын умму деген сөздерді қойылатын болса, алғашқы баласының атымен соның кличкасы болып кетеді. Яғни лақап атымен кетіп қалады. Түсіндіңіздер ғой? Оны қазір бізге неге керек? Өйткені бүгінде бір-екі уммулар исламды қабылдайды иншалла. Енді пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам артынан ерген Абу Бақыр радиаллаху анху өзімен басқа 5 өзінің достарын алып келген еді. Олардың бәрін сабиқул ислам деп айтты. Алғашқы ислам қабылдаушылар деп айтты. Османның исламды қабылдаған туралы кешеген әңгімені айттық. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жақында бар Муддасир сүресі түскен кезде жақын туысқандарын исламға шақыр деп айтты. Бірінші рет шақырды, екінші рет шақырды, екеуінде де нәтиже болмады, білесіздер ғой. Кім үш рет ла илаха илlallah Мұхаммад Расулуллах деп айтса, мен туыстарыма, мен қиямет күні олар үшін шапағат етіп, Алла Субхан Тағаладан сұраймын деген кезде ешқайсысы да ислам қабылдамай, тек қана кімнің қолына ұстап қалады? Алидің радиаллаху анху. Али үш рет қана тұрып айтады, мен ғана сіздің жаныңызда Алланы және елшісін қорғаймын деп қалады. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өйстіп, көңілі оларға толмаса да, ренжішпен болса да, ол өзінің дағуатын тоқтатпайды. Адамдарды жасырын және өзінің жақындарына шақыра бастайды. Енді Алла Субхан Тағала кейіннен тағы бір хабар береді. Ол хабарында Алла Субхан Тағала адамдарды не дейді? Ашық шақыруды бұйырады. Жақын туыстарын дінге шақырудан басталғаннан кейін ашық шақыру. Жоғары сүресінің 214-ші сүресінде айтқан еді. Жақын туыстарында Алла Тағаланың азабымен қорқытып, оларды хақ дінге шақырды. Соңғы рет Абу Талиб келіп кеткен кезде айтты, біз сені қандай жаудан болса да қорғаймыз, бірақ та дін мәселесінде, қабылдау мәселесінде өзін нәпсімізге еріп, ата-баба жолын әлі тәрк ете алмаймыз дейді да, бұл жолында әлі біз саған қосыла алмаймыз, бірақ та сені басқалардан қорғаймыз деп өзінің туыстары айтып кетті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам енді бұл 3 жыл жасырын дағуат өтті. Енді келесі 4-ші жылына өтеміз. 4-ші жылында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға Алла Субхан Тағала Құран-ы Кәрімде Хиджр сүресінің 94-ші аятында Алла Субхан Тағала ашық исламға шақыруды бұйырады. Хиджр сүресінің 4-ші аятын біз оқуға. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Фастағби ма туъмару ва ағрид ғанил мушрикин. Енді өзіңе бұйырылғанды, яғни бар күш-жігеріңді аямай, ашық түрде айтып жеткіз. Мүшриктерден теріс айналып, олардың қарсылығына қарама, сөздеріне мүлдем мән берме деп айтады. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам
Сафа, мынау алдына Сафа мен Маруа деген таудың сол Сафасының шетіне барып келіп елдердің бәріне айғайлап дауыстап шақырады. Ей Құрайш халқы, мында жиналыңдар, сөздерімді тыңдаңдар деді. Тайпалар ақырындап жинала бастаған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты дейді. Уағалейкумассалам. Ей қауымым, мені бір рет болса да жалған сөз айтқанымды көріп пе едіңдер? Жоқ, сен Мұхаммед аминсің, сен ылғида бізге тек қана шындықты айтатынсың дегенде, онда тыңдап қойыңдар. Алла тағала мен пайғамбарлық етіп жіберді сендерге. Алла субхана тағала бізге мынандай Құран сүресін түсірді деп, оларға айт дейді: ей адамдар, мен сендердің барлықтарыңа жіберілген Алла тағаланың елшісімін. Ол Алла тағала жерлер мен көктердің иесі, билеушісі, одан басқа ғибадатқа лайық ешкім жоқ. Барлық жандыны өлтіретін де, тірілтетін де өзі деген Ағраф сүресінің 158 аятын оқиды. Тыңдап тұрғандардың арасында кім бар? Көкесі Абу Лахаб та бар. Көкесі Абу Лахаб тұрып, мынау менің бауырымның баласы, бұл жынданған дейді. Ей халайық, біздің пұттарымызға табынбайтын мына адамды сендер тыңдайсыңдар ма? Сендер бұны тыңдамаңдар деп анаяқта пайғамбарымызға қайтадан ұрсып шыға келеді. Сөйткен кезде адамдардың бәрі қайтадан тарқап кетеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бар жан салыңды салып, адамдарды Хижр сүресінің 94 аятына дейді, күш жігермен шақыр дейді. Пайғамбарымыз тағы да екінші рет адамдарды осы Сафаның басына қайтадан шығарды. Ол кезде басқаша шақырды. Саған бұйырылған нәрсені түсіндір деген бұйрығын орындау мақсатымен Сафа төбесінен шығып, я сабабах деп айғайлайды. Яғни я сабахах деп айғайлайды. Я сабахах деген сөз құтты бір адам үй өртеніп жатқан кезде немесе түріңдер, жотаның ар шетінде жау бар, соған қамданып соғысқа шығыңдар деген сирена сияқты айғайлау екен ғой. Я сабахах деген кезде елдің бәрі не болды екен деп, сол кездегі өздері келмесе де бір адамды жібертіп, не үшін бәрімізді жинап жатыр екен деп жиналады. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, мен сендерге бір маңызды хабарым бар деп айғайлайды. Сөйтіп біраз тобы келіп, ей Мұхаммед, бізді қандай мақсатта жинап жатсың деп одан сұрады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, ей Құрайш тайпалары, менімен сендердің қазіргі жағдайларың дейді. Құтты бір жауды көріп, сол үйіне келіп бала шағасын өлтіретіндей қатты қорқынышта болған адам, сол адам сендерге келіп қазір жау бізді өлтірейін деп жатыр деп сендерді ескертуге келген адам секілдімін дейді. Сендер болса бейбарақат жүрген адам, мен анау қорқынышты көріп, қазір біздің жанымызды алайын деп жатқан сияқты, сондай құтты бір сабахах деп айғайлаған адам, мен сондай кейпінде тұрмын дейді. Сол кездегі ей Құрайш қауымы, мен сендерге мына таудың ар жағында жау әскері тұр десе, сендер не деп айтасыңдар дейді. Мен сондай бір қорқынышта тұрғып, сендердің арт жағында жау десең, ей Мұхаммед, мен сен ешқашанда өтірік айтпайсың, оның артында жау тұр десе, сен рас айтасың ғой деп айтады. Сол кезде олар, сенеміз, өйткені осы күнге дейін сен өтірік айтпаған едің. Сол үшін Құрайш тайпаларына қарап былай айтады: ей Абдуманаф, ей Хашим, ей Абдудар ұлдары деп жеке рулардың басшыларын шақырады. Яғни барлық руларын. Біз айтқан кезде, ей қошқарлар, ей бағанағы елшібектер деген сияқты жеке бәрін шақырады. Мен сендердің бастарыңа әлбетте келетін ауыр азаптың хабаршысымын. Аллах тағала маған ең жақын туыстарымды ақырет азабымен қорқытуды бұйырды. Сендерді ла илаха иллаллах уағдаху ла шарика лах деп, Аллах жалғыз, одан басқа илахи жоқ деп иман келтіруге шақырамын. Мен оның құлымын, әрі пайғамбарымын. Егер осы айтқандарыма иман келтірсеңдер, жәннатқа барасыңдар. Егер мен айтқан сөздеріме құлақ аспайтын болсаңдар, ла илаха иллалла демейінше, сендерге дүниеде де, ақыретте де ешқандай мен сендерге көмек бере алмаймын. Сол кезде айтады ғой, ла илаха иллалла деген сондай сөз, пайғамбарымыз айтады, шаңның тозаңындай, кімнің жүрегінде иманы болып, түбіндегі ла илаха иллалласы болса, ол түбінде тозақтан шығады екен де, түбінде. Ал кімнің шаңның тозағында ла илаха иллалла аузынан бір рет болса да шықпаған адам болатын болса,
пайғамбарымыз ондай адаммен біздің арамызда ешқандай келісім жоқ дейді. Ең құрбанда бір кім лә илаха илlallah деп айтатын болса, осы дүниеде ақыретте де шапағатым тиеді. Лә илаха илlallah Мұхаммад расулуллах деп айтпаған адамға мен бұл дүниеде ақыретте ешқандай көмектесе алмаймын дейді. Солардың ішінде тыңдап тұрған қайтадан Абу Лахаб бар. Абу Лахаб келіп